Ассалаумағалейкум. Бүгін бізде үйлену той, яғни Бекзат пен Гүлімнің бақыт тойы, шаттық тойы. Бүгінгі тойымыздың сценарийі дәл осылай болады. Тойымыздың төріне жиналған барша қадірменді қонақтарды жинап, тойымыздың төріне қазақ эстрадасының жұлдызы Дана ханым мен келінді әдемі әнмен алып шығып, әулетпен таныстырып, және де беташар рәсімін жасайтын боламыз. Одан кейін тойымыздың төріне жаңадан беттеген жаңа құда құдағиларды әдемі әнмен билеттіріп, той төріне жайғастырамыз. Одан кейін барша халықпен асаба той төріне шығып, әдемілеп амандасып, той төріне жастар әнімен екі жасты қарсы алатын боламыз. Әулеттің үлкенінің ақ батасымен әуезді әнмен жалғап, мың бір алған бишілер той төріне той иесін алып шығып, халықтың көңіл күйін көтеріп, әртүрлі ойындар, би жарыс, ән жарыс, лед экран тағы басқа. Және де екі жасқа арнайы махаббат вальсі, сапалы видео фото түсірілім, және де ең соңында той иесінің алғысы.